Меркі ауданының мемлекеттік қайтарымсыз грант иегерлерінің бірі Юсупова Ақтенге бүгінде жеке тігін кәсібін табысты түрде дамытып отыр. Кәсіп иесінің айтуынша, бұл салада еңбек етіп жатқанына 5 жыл болса, ал тігін мамандығын меңгергеніне 20 жылға жуықтаған. Шебер тігінші қазіргі таңда мектептер мен балабақшалардан, сондай-ақ ауыл тұрғындарынан тұрақты түрде тапсырыс қабылдайды. Меркі қаласында мен шеберханамды ашып 5 жыл болды. Қайтарымсыз грант алғалы осы шеберхананы ашып жатырмын. Ашып осы жерде жұмыс жасап жатырмын. Мектептерден, садиктерден заказдар аламын. Түрлі қазақи киімдерді, ұлттық киімдерді, және де үй жағдайындағы пастельдерді, занавескаларды, қандай тігу несі керек, барлығын тігіп жатырмыз. Қасымда және көмекшім бар. Бір көмекшім бар, Роза апайымыз бар. Ол бізбен бірге жұмыс жасап жатыр. Ендігі жағында алла берса, одан да үлкенірек цехты үлкейтіп, көркейтіп, көбірек адамдармен жұмыс істеуді қалаймын. Шеберханада ұлттық киімдер, Наурыз мерекесіне арналған сахналық үлгілер, жаңа жылдық және аниматорлық костюмдер, сондай-ақ тұрмыстық мақсаттағы түрлі тігін бұйымдары тігіледі. Бүгінде кәсіпкер бір адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Алдағы уақытта тігін цехын кеңейтіп, жұмыс аясын ұлғайтуды жоспарлауда. Юсупова Ақтенгемен жұмыс жасағаныма 2 жылдан аса уақыт болды. Біз келген клиенттердің тапсырысын орындаймыз, айлығымыз уақытылы, клиенттің тапсырысын сапалы қылып жөндеп беруге міндеттіміз. Шеберханада еңбек етіп жүрген Құрбаниязова Роза бұл ұжымда 2 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Оның айтуынша, жұмыс берушімен апалы-сіңлідей тату болып, әрбір тапсырысты сапалы әрі уақытында орындауға бар күш-жігерін салады. Сонымен қатар ай сайынғы еңбек ақысын уақытылы алып отырғанын атап өтті. Біз осы шебер цех ашылғалы өте қуанып жатырмыз. Себебі өзім 4 балам бар. Киімдерін тіктіру керек болса, бізде утренник, сондай жаңа жылдық киімдер өте көп тігу керек. Біз ата-аналар барлығымыз қуанып жатырмыз. Осы цех ашылғалы өзіміздің үйдегі бүкіл киімдерімізді тіктіріп жатырмыз. Сол жердегі міне жастықтарда келіп жатырмын бүгін. Өте ыңғайлы, жолдың бойында бұл кісілердің тіккендері өте ұнайды. Сапалы және жылдам тігеді ең бастысы. Арнайы Меркі медиадан Ақжайна Оразғали, Еркін Жасбаев, Бақыт Рахымбай.